Сәлеметсіздер ме, жас түлектер, ОБТ тапсырушылар және мұғалімдер. Сіздер үшін күнделікті каналға жаңа есептер, күрделі орташа есептерді салып жатырмын. Сіздерге пайдасы тиіп жатыр деген ниеттемін. Ең бастысы, егер сабақ ұнаған болса, есеп ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Неліктен өйткені, бұл видеоның басқа да оқушыларға таралуына, көрілуіне септігін тигізеді және ол басқа да оқушыларға өзінің көмегін тигізеді. Сондықтан видеоны көргеннен кейін міндетті түрде лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Есепті көрместен бұрын бірінші паузаға қойып, өздеріңіз шығарып көріңіздер. Шығара алмаған жағдайда шығаруын көріп алуларыңызға және дәптерлеріңізге конспектілеп жазып алуларыңызға кеңес беремін. Баршаңызға сәттілік. Шеңбердің қады және әмсі хордалары е нүктесінде қиылысады. Так, нүктелерін ғана деп тұр ғой дейді. Екс-игрек. Түсіндім дейді. Так, қады және әмсі хордалары е нүктесінде қиылысады. Так, қиылысу нүктесі е, пока біз қайсысы қады, қайсысы әмсі екенін пока белгілемей тұрмын. Өйткені маған бұрыштарын қазір келтіруге. DEM бұрышы DC-дан 4 есе көп. Так. Мен мынаны K десем, мынаны D десем, окей. Қазір D-ны и D мен M мен C-ны қалай қойсам болады? Так. Менде кім үлкен? DEM үлкен болып тұр. DC-дан. Онда M-ді былай қарай қоямын. MC-ны мына жерге қоямын. DEM бұрышы DC бұрышынан 4 есе артық деп отыр. Көрдіңіз бе? Енді кішкене сызбаға дұрыс келсін деп қойып отырмын мен. CMK бұрышы CMK бұрышы мына жер ғой, мына бұрыш DEC бұрышынан 26 градусқа артық болса CDE бұрышын табыңыз дейді. Мына бұрышты сұрап жатыр. Енді қараңыздар, бұл жерде бізде не деді? DEC бұрышы X болсын. Ал мынаны бізде не деп жатыр? DEM бұрышын осыдан 4 есе артық деп жатыр бізге. Онда 4x болады. Бұдан түсінетініміз, MC ол жазық бұрыш. Иә? CEM жазық бұрыш қой. 5x неге тең болу керек менде? 180-ге тең болу керек. Бұдан x-тің 36 екенін тауып алу қиын емес. Окей. Ондай болса DEC бұрышы менде 36. Ал CMK неге тең болады сонда? CMK ол айтып атыр, DEC-дан 26 градусқа артық. Окей, онда оннаған 26-ны қосайық. Не болады? 62 градус болады. Енді қараңыздар шына екі бұрышқа. CMK мен KDC деген бұрышқа. Мына екі бұрышқа. Мән беріңіздер қазір. Мен ана CMK бұрышы. Не айта аласыздар осы екеуі туралы? Мына екі бұрыш туралы не айтуға болады? Мен уже подсказка беріп қойдым уже. Бірдей, дұрыс, дұрыс. Неге ол екеуі бірдей болады? Өйткені олар бір хорданы керіп тұр ғой. Түсініп тұрсыздар ма? Олар КЦ деген доғаға тіреліп тұр. Көріп тұрсыздар ма? КЦ деген доғаға, хордаға екеуі тіреліп тұр, сондықтан ол екеуі бірдей. Сондықтан жауабы 62 градус екен. Оны пимен айналып, пиге айналдыратын болсақ, кажется, мынау болатын сияқты. Енді пи деген 180, 180, 90 болса 2, жоқ, бұл болмайды. Мынау болады. 62 шығу керек пе? Мынау болады. D және F нұсқалары.